Абай облысындағы өртке қатысты экс-министр Илин Ғанамез, экология министра Зульфия Сулейменова, Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев, Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметовтінде жауап алынады. Қылмыстық істі тергеуді бастаған бас прокуратура жоғарыда аталған лауазымды тұлғаларға қатысты іс қозғалмағанын атап өтті. Жалпы өрттің салдарын ескере отырып, елеулі қоршаған ортаға зиянын ескере отырып, ал ең бастысы біздің 14 азаматымыздың өзінің қызметтік борыштарын өтеу барысында қаза болуына байланысты қызметіне немқұрайлықтың қарау бабымен қосымша істі қозғадық. Бұл істе прокуратураның тергелуінде. Істің шеңберінде барлық өз қызметтеріне сағылықтықпен қарау, не болса жауапкершіліксіз қарап, осындай ауыр зардаптарға жол берген барлық лауазым иелері қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Бас прокуратура қылмыстық іс бойынша әлі күнге ешкімнің іс-әрекетін сараламаған. Сәйкесінше экс-министр Илиннің оқиға орнына неліктен кешігіп барғаны, өңірдің қазіргі басшысының жағдайдан бірден хабардар болмауы, Семей орманы резерватына бөлінген 6 миллиард теңгенің не себепті игерілмегені әзірге сауал күйінде. Орманшыларды өрт ошағына кімнің қандай мақсатта арнайы формасыз құр жібергені де басы ашық сұрақ. Әзірге бас прокуратура тарапынан арнайы жұмыс тобы құрылған. Тергеушілер Абай облысына барып жұмыстарына енді кірісті. Құзырлы орындар істің аққарасын ажыратуға 2 ай уақыт сұрап отыр, ал әзірге Абай облысындағы өрт дерегі бойынша 2 қылмыстық іс қозғалған. Жауап алынуға тиіс тұлғалардың көбі ол жерде тек басшылық құрам ғана емес, орта буындағы басшылық құрамда бар. Барлығы өрт сөндіру жұмыстарына қатысып жатыр. Сол себепті біз дәл қазір мазалап жатқан жоқпыз. Дегенмен де қай қайсынан болсын міндетті түрде жауап алынады. Қазір басқа тергеу шаралары жүргізіліп жатыр.